Қолжетімді бағаға маған ұнайтын балабақша таппадым. Ол бітіріп шыққаннан кейін сапасыз кадрлардың туындауы деген сияқты мәселе туындайды. Не все мечтают сейчас идти, становиться воспитателем, становиться врачом, потому что нету суперизвестных педагогов в стране, которые бы рассказывали о том, как они любят свой предмет. Енді сөйлеп, енді жүріп келе жатқан балаларға ол дүниені жасата алу, ол кәдімгідей үлкен еңбекті қажет етеді. Бергісі келеді, бірақ олар толық қой, орын жоқ қой. Все же инстаграмная. Понимаете, біздің қазақтар ондай жақсы көреді. Балабақшаларда негізі 3 құжатты ғана қараймыз деді. Ол перспективалық жоспар, циклограмма және баланың жеке даму жоспары. Не хватает компетенции у директоров, не хватает компетенции у сотрудников. В строительстве называется антивандальная краска, там их используют где-то там в таких местах, ну и мы это покупаем для себя. Бірнеше ноутбук пен телефондарды қойып, таңғы 7-ден бастап, орын шыққан кезде тіркеліп отыратынбыз. Малайзияға көшіп бара жатырмын, сол жерден балабақша, инклюзивтік балабақшаны ашып жатырмын және инклюзивтік мектепті ашып жатырмын. Аида ханым, менің білуімше, сіз негізі Назарбаев университетінде мүлдем басқа мамандықта оқығансыз, бірақ қазір сіздің негізгі айналысатын салаңыз, кәсібіңіз ол балабақшамен байланысты. Қалай келдіңіз бұл салаға? Неге балабақша дәл қызықтырды сізді? Мен Назарбаев университетінде биология мейджорға оқығанмын. Менің арманым, мен хирург боламын деп армандағанмын. Бірақ екінші курста тұрмысқа шығып, мен түсінгенім медицинаға бармаймын деп. Не үшін? Себебі оны оқуы да көп. Мен уже 2 ұлымды тапқанмын. Бірақ мен Назарбаев университетте болғанда, мен кішкентай балаларға биологияны беріп жүргенмін. Сабақ ретінде тегін, маған сол ұнайтын биология. Мен биологияны қатты жақсы көретінмін. Мен олимпиадница болғанмын сол пәннен. И биология на детском деп сондай нені шығарғанмын. Мысалы, жаңағы біздің өкпелерімізді, мен оларды шарғалап, сондай там соктың трубочкаларымен, солай балаларға түсіндіргенмін. Сосын біздің жаңағы Назарбаев университетіміздегі профессорларымыз, олар өте мықты болды. И менің көзім именно педагогикаға түсті. Сол жаңағы сабақты беру, биологияны мен басқа жаңағы жаман оқитын жаңағы студенттеріме оларға бергенмін, соны ұнатқанмын. Сол үшін мен педагогикаға жаңағы бұрылдым. Менің әлі де арманым бар, мен университетте сабақ беремін деп келе жатқан ұстаздарға. Тамаша. Енді балабақша жайында, мен бірінші балабақшамды өз ұлдарыма аштым. 2 ұлым бар. Мен Астана қаласында қолжетімді бағаға маған ұнайтын балабақша таппадым. Астана қаласының өзінде? 2020-да, себебі қымбат болды. Сол үшін мен өз бірінші балабақшамды өз ұлдарым үшін аштым, и өзім де сол жерде сабақтарын бердім. Маған сол өте қатты ұнады, басқа ата-аналарға да ұнады, сол үшін сол балабақша тез-тез балалармен жиналды. Енді 2020-дан бері 4 жыл өтті, 4 жыл осы салада жүрсіз. Балабақшадағы, жалпы мемлекеттік болсын, жекеменшік болсын, ең негізгі мәселелер қандай? Балабақша саласындағы. Ең біріншіден ол кадр мәселесі. Бірақ кадр мәселесі ол бүкіл Қазақстанның бүкіл саласында проблема деп ойлаймын. Әсіресе білім саласында. Бірақ бізде именно балабақшаға оқитын ұстаздар аз. Сол үшін біз мысалы математика пән негіздерін жаңағы ұстаздарын аламыз, мектеп жаңағы ұстаздарын тәрбиеші ретіп аламыз өзімізге, бірақ ол да бізге өте қиын. Мен сол үшін өз ұстаздарымызды өзіміз оқытамыз, методистеріміз бар. Осы мәселе тек қана менде емес деп ойлаймын, бүкіл салада. Мен естуімше. Екінші мәселеміз ол бұрын енді стандарттар, осындай проблемалар болды, бірақ қазір үкімет оның барлығын шешуге тырысып жатыр. Ең бірінші сол кадр деп ойлаймын. Енді сол кадр мәселесінің туындауының өзі бірнеше салдары бар ғой. Мысалы, кадр мәселесі неге туындайды? Себебі ол жаққа баратын мамандар немесе
бітіруші түлектер басқа мамандықтарға түсе алмаған кезде ең соңғы соған түсіп жатады, және ол бітіріп шыққаннан кейін сапасыз кадрлардың туындауы деген сияқты мәселе туындайды. Немесе бөлінетін гранттар білім саласында әсіресе тәрбиеші мамандығына аз ба қазіргі таңда, әлде жеткілікті ме? Мен осы сұраққа орысша жауап берсем, кешірім сұраймын. По поводу системы образования, да, именно высшего образования. Здесь, конечно, есть проблема в том, что, как вы и сказали, очень мало грантов, и качество поступающих студентов, оно, да, это те, которые не поступили в другие, скажем так, на другие специальности. Но здесь такой момент. В целом на рынке труда воспитатели зарабатывают мало, чем те же мобилографы, там, да, чем те же сейчас менеджера разные, там, топ-менеджмент и так далее. Ну, в среднем воспитатели на рынке, если прям по стране считать, там в Кызылорде, у них начинается от 120 тысяч тенге до 350-400 тысяч тенге, это начисление, то есть есть еще налоги, да, и так далее. Вот, все зависит, конечно, от региона, от района. Вот, поэтому не все мечтают сейчас идти, становиться воспитателем, становиться врачом, потому что нету, скажем так, таких вот ролевых моделей, там, допустим, суперизвестных педагогов в стране нету, которые бы рассказывали о том, как они любят там свой предмет, да, как они любят работать с детьми. Вот сейчас вот химик, блогер, вот он, скажем так, у нас начал эту тенденцию, я сейчас начала замечать, что сейчас молодые педагоги начали себя снимать, как они в классе работают, как они в группе работают, да, и это круто. Это круто, и другие девочки, да, ребята, которые идут в педагогику, они сейчас начнут, ну, скажем, ну, те же школьники, они начнут обращать внимание на эту профессию. Здесь больше такой вопрос, мне кажется, популяризации этой профессии, вот то, на что нужно уделить внимание университетам, да, и нашему Министерству высшего образования. Ну и, конечно, зарплаты. Но тоже, так как я, допустим, сама выдаю зарплаты, да, максимум, сколько я могу выдавать свои зарплаты, допустим, своим воспитателям, это вот начисление 400 тысяч. У нас есть же своя экономика, мы, конечно, субсидируемся, там, и у меня бюджетные детские сады, допустим, если я захочу поднять сейчас зарплаты, я должна, значит, поднимать там родительские взносы, да, для родителей. Тоже есть своя математика, но я, допустим, в своих садах стараюсь как-то... Сейчас просто я могу склонять к тому, чтобы намекать государству на то, чтобы они поднимали нам субсидии, да. Бірақ қосылды, 25% қосылды. Қосылды, жыл сайын қосылады, потому что повышается МЗП, минимальная заработная плата, соответственно, МРП тоже у нас поднимается, соответственно, то, что нам выделяется, тоже поднимается, да, и мы тоже поднимаем, соответственно, зарплаты нашим педагогам, вот. Ну, 300 тысяч, 400 тысяч, ну, для меня, я считаю, это хорошая зарплата, вот. Я, допустим, сама, вот у меня 2 сына, и мне в месяц 500 тысяч хватает, вот как у директора стольких детских садов, да, мне хватает этой суммы для закрытия своих базовых потребностей. То, что я там зарабатываю сверху, я уже там что-то там я инвестирую, еще садики открываю, да, и так далее. Но я очень хорошо веду свои личные финансы, и в Казахстане действительно там уместиться, жить в 500 тысяч тенге, это, ну, мне нормально, с учетом того, что у меня 2 сына, ну, конечно, у меня там собственная квартира, вот. Жақсы. Енді балабақшаға келген кезде енді үлкен даулардың бірі, таусылмайтын даулардың да бірі шығар. Ол мемлекеттік балабақша және қарама-қарсы ол жекеменшік балабақша. Өзіңіз де сөзіңізде айтып өттіңіз, мемлекеттік балабақша емес, жекеменшік балабақшалардың ішінен қарадым және солар қымбаттау болды деген. Неге мемлекеттік балабақшаға бергісі келмейді балаларын? Бергісі келеді, бірақ олар толық қой, орын жоқ қой. Орын жоқ. Yeah. Там в приоритете же стоят дети военных, там есть целый список, там разные категории, там профессий и людей, многодетные и так далее, они стоят в приоритете в очереди в эти детские сады. И госсады, они орын жоқ.
Но есть еще такой момент, у нас же есть люди зажиточные, да, в Казахстане, есть вполне там топ-менеджера, которые хорошо зарабатывают, и они выбирают методики, которые не по госстандарту, ну, детские сады, которые работают не по госстандарту, но применяют там разные методики, британские методики, сингапурскую методику, да, там и так далее, потому что они хотят своим детям дать хорошее, прям такое качественное образование уже в этом возрасте, английскому хотят обучать там и так далее, потому что госсадики, они работают чисто по госстандарту, по 5 образовательным областям там, да, у них есть там свои часы и так далее. А у частных детских садов есть такой вариативный компонент, и они могут применять разные методики, вот, и плюс еще там такое все же инстаграмное, понимаете, біздің қазақтар ондай жақсы көреді, дизайн жағынан қарайды, делают әдемі болсын деп, да, у нас ата-аналар соған мән береді, сол үшін сондай жаңағы жекеменшік балабақшаларды таңдайды. Енді сол стандарттардың айырмашылығы қандай? Мысалы, біздің мемлекеттік стандартта қалай тәрбиелеу керек, және британдық, я болмаса жаңағы финдік білім беру стандарттарында қандай балабақшада? Енді мектептерді білем, бірақ балабақшалардың айырмашылығын білмейді екенмін. Ну, смотрите, вне зависимости от формы собственности, все детские сады в Казахстане должны соблюдать госстандарт. У нас есть ГОСО, у нас есть 59-е приказы, да, очень много нормативно-правовых документов, которые мы должны соблюдать. Допустим, хоть я и частные детские сады, но я обязательно соблюдаю госстандарт, то есть те уроки, те нормы, которые я должна детям дать. То есть у меня же государство заказчик, оно мне платит за это деньги, за то, чтобы я этих детей обучала. А я исполнитель. То есть я вот этот госстандарт должна реализовывать. Из-за этого мне платит государство. Вот есть такое понятие в педагогике: знания, умения, навыки. Да? Они, в принципе, одни. То есть контент, который детям, да, дается, он один. Методики, вот эти, вот, которые вы перечислили, они отличаются только методом, как ты это доносишь. Допустим, у нас в Казахстане доносят, там, за парту сажают, и, да, как урок, сабақ ретінде береді. Балабақшаның өзінде. И солай жаңағы сол контентті балаға береді. Допустим, там финская методика, они практикуют project learning, да, это проектная деятельность, олар сол контентті проект арқылы береді. Балабақшаның өзінде проект жасатып әрине. Вот, разница только в пути, вот, то, как ты доносишь эту игру. Есть также там игровая деятельность у нас тоже практикуется. Бірақ біздің Қазақстанымыз, біздің үкіметіміз, наше Министерство дошкольного развития, просвещения, оно очень хорошее, я вам скажу, оно не отстает от других, да, стран, и мы идем, скажем так, не наравне, но не отстаем. Наши стараются. Здесь вопрос в исполнении, как детские сады исполняют. Государство нам стандарты очень хорошие поставило. Но дело в том, что ни частные сады, ни госсады не соответствуют этим стандартам, кое-как добираются. Да? Это вот действительно. Ал енді ол жете алмаудың себебі неде? Это компетенции не хватает. Не хватает компетенции у директоров, не хватает компетенции у сотрудников. Потом қайтадан сол кадр мәселесіне келеміз. Да, надо их прокачивать, надо их обучать. Олар шықпаған, басқа елдерді басынан көрмеген. Сколько у нас? 86% населения Казахстана никогда не садилось в самолет и не выезжало за рубеж, например. Но среди педагогов это то же самое. Вот, поэтому я считаю, что это компетенция. А так я от и до знаю все наши законы, очень хорошие стандарты у нас. Допустим, СНГшные страны на нас ориентируются, допустим, там Узбекистан, Кыргызстан, да, мы очень прогрессивные в этом плане. Но вопрос в том, что да, нужно время для того, чтобы мы начали соответствовать этим стандартам. Вот, и я считаю, и уже потом можно отходить, там что-то свое добавлять, придумывать. А сейчас хотя бы минимальные требования соответствуют стандартам. Вот это балабақшаларымыз жасаса, жақсы болар еді. Енді бірақ дегенмен де біз мерекелер болған кезде, тағы да бір кездерде әлеуметтік желілерге балабақшалардың видеолары шығады ғой. Өте креативті видеолар шығып жатады. Шынымен де балабақшаның балалары ма, балабақшаның тәрбиешілері осылар жасап жатыр ма деп көреміз. Әртүрлі. Кішкентай балалардың өзі түрлі мерекелерді қойып жатады, қойылымдар болып жатады. Енді ол айтып өту керек, ол еңбек. Кішкентай ғана енді сөйлеп, енді жүріп келе жатқан балаларға ол дүниені жасата алу, ол кәдімгідей үлкен еңбекті қажет етеді. Тіпті мектептің өзіне біз оқушыларға ол дүниені үйрету үлкен жұмысты талап етеді, уақытты талап етеді. Ал сіздер кішкентай балабақшадағы балаларды сол нәрсеге үйретесіздер. Ол шынымен де құрметті талап етеді. Енді
қазіргі қоғамда жеке меншік балабақшалардағы иелерінің екіге бөлініп жатқан дүниесі ол лицензияға байланысты. 2022 жылы ол дүние айтылды, яғни лицензия басталады деген сияқты. Енді болашаққа жоспарлап жатыр. Сіздің жеке пікіріңіз қалай? Шынымен де лицензиялау керек пе балабақшаларды? Маған осы сұрақты Хабар телеарнасы қойған, сол жерде сұхбат бергенмін. Как раз таки, когда вот этот пик обсуждения было, и я пошла, я была на тот момент за лицензирование, и я сейчас тоже за лицензирование. Почему? Потому что наш президент не просто так, скажем так, да, сделал это заявление о том, чтобы все детские сады лицензировались, не от того, что все хорошо, а от того, что как раз-таки на рынке все плохо. Как раз-таки на тот момент было очень много новостей. В стране существуют круглосуточные детские сады. Там детей оставляют неделями родители. Представляете? И в одном из таких детских садов ребеночек погиб. Якобы он утонул в ванне. Да? Ну как ребеночек может там, сколько ему, по-моему, 3 годика или 4 годика было, как он может утонуть в ванне? Я не знаю, это не ванна, а бассейн должен быть. Да? Нормально, что там ванна, максимум там 40 сантиметров, наверное, заполнение. Но там явно было что-то не то. Потом очень много было случаев, когда вот эти мелкие вещи ребенок проглотил, тоже летальные исходы были. И я считаю, что лицензирование, мы должны стандартизироваться, потому что это там ты не картошку продаешь, не кукурузу охраняешь, а ты работаешь с детьми, и плюс еще ты за это получаешь госденьги. И здесь еще такой момент, что почему мои коллеги, да, были против? Они говорили о том, что лицензирование будет дополнительным рычагом, типа это будет дополнительная причина для взяток в регионах. Вот мои коллеги, другие там директора детских садов, там наших ассоциаций крупных, они за это переживают, да, но я считаю, если ты сама взятки не будешь давать, то никто у тебя как бы просить не будет. Если твой садик полностью соответствует всем стандартам, кто у тебя будет просить, да, что-то? Ты можешь всегда написать жалобу на этого госслужащего о том, что у тебя садик соответствует, а тебе там лицензию не выдают. Қайтадан тексеру туралы, Я как арене. Поэтому я за лицензирование. Все преуспевающие страны, они применяют лицензирование в детских садах. У нас лицензируются университеты, у нас лицензируются школы. Почему детские сады не должны лицензироваться? Тем более детские сады, они освобождены от КПН, они освобождены от НДС. То есть у нас очень много льгот для нас создало государство. И, соответственно, государство имеет право требовать качества и стандарты. И, в общем, я руками, ногами за лицензирование, қол аяғымды беремін. Мен ең бірінші ана лицензияға өтем дедім. Сол уақытта мен қазір осы талаптарды күтіп жатырмыз. Какие же будут стандарты? Бірақ жекеменшік балабақшалардың саны күрт азайып кетпей ме ол кезде? Тағы мәселе туындамайды ма? Қараңыз, қандай балабақшалар азаяды? Те, которые не соответствуют стандартам и качеству. А олар бізге не үшін керек? Да? Пусть открываются те, которые действительно работают, те, которые действительно профессионалы. Мысалы мен, да, я открыла более 40 детских садов, и чтобы их содержать, у меня работает целая компания, там юристы, бухгалтера, финансисты, операционные директора, да, методисты, для того, чтобы мои сады соответствовали качеству. И при этом я стою 60 тысяч тенге, в Астане. А там в регионах мы стоим 20 тысяч тенге. А при этом мои конкуренты, которые с родителей берут там по 150, по 200 тысяч тенге, они так не вкладываются, как я, да? И они, соответственно, не соответствуют стандартам. И я, допустим, я хочу одинаковых условий, пусть такие сады, которые не соответствуют стандартам и не вкладывают, не реинвестируют в этот бизнес, пусть закрываются. Вот. И меня за это не любят мои коллеги, ассоциации, да, они меня за это критиковали, за это мое мнение, но я считаю, это правильно. Я до сих пор придерживаюсь этого мнения. Если закроются, пусть они закроются, на их место пойду я откроюсь, например. Или другие мои коллеги, которые точно так же, я знаю, есть крутые также директора, которые там по 5-6 садиков открывают, и они также вкладываются, да, пожалуйста, пусть они открываются, чтобы эти садики были качественные, классные,
вот, и чтобы их рынок выбирал, и государство поддерживало. Сапалы балабақша. Әрине. Тамаша. Енді мемлекеттік балабақшаларға келейік. Мемлекеттік балабақша деген кезде, қазіргі кезде енді Астана қаласына, я болмаса республикалық маңызды қалаларда емес, аймақтардағы балабақшаларға қарайтын болсақ, көп жағдайда қайта жөндеуді қажет ететін, я болмаса тексеріс келген кезде жанталасып бар дүниені шығарып жататын, ойыншықтарды шығарып жататын балабақшалар елестейді менің көз алдыма. Ол енді менің жеке пікірім болуы мүмкін, қателесуім де мүмкін. Қазіргі мемлекеттік балабақшалардың жағдайы қалай? Олардың қандай мәселесі бар? Государственные детские сады у нас, знаете, кадры там очень сильные, очень хорошие кадры, прям они молодцы. Они действительно соответствуют там, да, стандартам в плане знаний, в плане контента, ГОСО. Возможно, материально-техническое оснащение слабовастенькое, да, но здесь давайте начнем с того, что у нас в целом в Казахстане нет собственного производства там игрушек, нет собственного производства там, я не знаю, мебели специально для детских садов, да, ну, по доступным ценам. У нас мебельщики, которые для нас делают детскую мебель в Астане, они, ну, вообще в Казахстане, они невозможно дорогие, ужасно дорогие, да. И при этом у нас детский сад — это такое место, где все изнашивается. Допустим, мы краской пользуемся антивандальной. Это в строительстве называется антивандальная краска. Там их используют где-то там в таких местах. Ну, и мы это покупаем для себя, потому что наши дети не вандалы, но износ стен, допустим, он невозможно. Каждый год нужно делать капитальный ремонт. То же самое по игрушкам. Это дети, они ломают. И у нас в стране нету таких производств. Все, что привозят, это Китай, это Беларусь, Россия и вот Узбекистан сейчас более-менее начал такой дешевый пластик делать, да. И смотрите, государственные детские сады, у них закуп происходит только через тендер. Да? То есть участвовать, и там есть требования, только они закупают только у общественных организаций инвалидов. То есть госсадики, их мебель, вся эта игрушка делается у нас в стране инвалидами. Это тоже такой социальный я это поддерживаю. Это для того, чтобы инвалиды работали, чтобы их труд, он как-то где-то сбыт происходил. Вот. Но вы же понимаете, да, что там нету, у нас нету заводов по игрушкам. Что они могут делать? Там, из войлока что-то шьют, там вот такое. Поэтому там какими-то окольными путями через Китай завозят. И там ценность, конечно, но пока до нас доедет, до садика, там, допустим, где-то в Уральской области, да, комбат поводу, и садики не могут себе позволять из-за этого там круглый год что-то покупать и так далее. Вот. Но сейчас, допустим, я как решаю эту проблему, я сейчас занимаюсь как раз-таки, начала производство всех этих игрушек. Да. Потому что это страшная боль. Я ежегодно, у меня очень много денег уходит на закуп всех этих игрушек, на мебель, да, и так далее. И на эти деньги можно было уже давным-давно, если честно, открыть производство и еще другим своим коллегам помогать. Вот, как бы, я сейчас пытаюсь, в общем, решить эту задачу, но вот госсады, да, там вопрос только в материально-техническом оснащении. Но если так вот копнуть, то проблема в этом, то что им в Казахстане негде просто закупать все эти материалы, потому что ничего своего по нормальной цене нету. Яғни бір мәселені қарасаң келесі мәселені. Әрине, олар жаман емес, бірақ жаңа ұстаздары, олар енді керемет. Бар заттан жасап жатыр ғой, жаңа сіз айтқандай, қандай керемет утренниктерді жасап жатыр олар. Бір қағаздан, бір матадан, бір целый спектакль жасап кетеді олар. Шығармашылық деңгейлері сондай мықты, да? Вот. Және ол кісілер көп энергияны құртады ғой, кішкентай балалар. Бірақ баладан энергияны алу тоже, там обмен. Бала сені қалай жақсы көреді, қалай сені күнде сен оған екінші авторитетсің ата-анада. 2022 жылы мектепке дейін білім беруде, жалпы тек мектепке дейінгі білім беру емес, орта білім беру, жоғарғы білім беруде қағазбастылықты азайтамыз деген пікірі шешім айтқан болатын. Сол кезде балабақшаларда негізі 3 құжатты ғана қараймыз деді. Ол перспективалық жоспар, циклограмма және баланың жеке даму жоспары. Шын мәнінде солай ма? Тек осы 3 құжатты ғана дайындап жатырсыздар, иә? Это только воспитатели просят, и это только по образовательным процессам. Смотрите, а в детских садах еще есть другие процессы. Есть кадровые процессы, есть
пищеблок, да, организация пищеблока, там меню требований и так далее. Потом есть процесс зачисления ребенка, есть процесс отчисления ребенка, зарплаты, да, табеля детей, прием оплат. Ну, у нас процесс не только образовательный, там куча других процессов, и вот эти все другие процессы, мы же подчиняемся не только управлению образования, мы еще подчиняемся пожарникам, мы еще подчиняемся налоговой, да, обязательно, еще с учетом того, что мы субсидируемся, еще с учетом того, что мы освобождены от КПН НДС, у нас там бухгалтерия вообще, дай боже, там вся стена — это чисто вот эти папки, документы и так далее, потому что ты должен все эти расходы показать, все это хранить, и поэтому бумага только так, это отдельная статья расходов, это как раз-таки бумага, принтеры и так далее, да, вот, поэтому особо не уменьшилось. Ну, то, что вот эти 3 документа, они ну, это да. Бұған дейін қандай құжаттар талап етілетін? Бұған дейін, блин, если честно, я не знаю, потому что когда я начала этим заниматься в этом бизнесе, уже все, ну, от нас требовалось только вот это. То, что требовалось до, я особо не знаю. Вот. Как-то так. Жақсы. Енді биылғы жылы мектепке дейінгі білім беруден тағы да бір жаңалық болды. Мектепке дейінгі тәрбие және оқытудың жаңа мемлекеттік стандарты және үлгілік бағдарламасы қабылданды деп хабарлады. Және бұл мектепке дейінгі білім беру мазмұнын түбегейлі өзгертетін біз тәуелсіздік алған жылдардағы ең үлкен реформалардың бірі деді. Бұл қандай мемлекеттік бағдарлама және не өзгереді бұдан кейін? Здесь, знаете, вот мен жена... До этого момента я хвалила, да, наше государство, да, министерство и так далее. Но вот здесь, в данном случае, особых изменений не было. И, если честно, мы уже устали. У нас каждый год, вот у нас в августе происходит августовская конференция, да, всеобщая республиканская. Плюс еще у нас меняются министры. И я не знаю, у них, видимо, нужно сделать изменения ради изменений или что, но какое было изменение, да? Они поменяли название этих. Раньше это называлось, допустим, образовательная область коммуникация, сейчас это называется развитие коммуникативных навыков. Мы из-за этого все документы меняли, да? Разницы никакой. Или, допустим, то, что они убрали там урок самопознания, да, или там конструирование из творчества перенесли в познавательные навыки. Вот. Никаких изменений по факту в госстандарте вообще не было особо. Но вот они вот это пишут, не знаю, мы от и до все изучили, разница только в названиях. Если честно, я так злилась из-за этого. Я говорю, и какие тут изменения? Я потом ходила в наш институт дошкольного развития, но не деген өзгеріс, қанымызды ішетін болдыңдар ғой деп. Қандай өзгерісті күтесіз? Бірақ балабақшада нені өзгерту керек? Санамалап айту керек ше? Ну, у нас вот сейчас в детских садах подход, вот как я и сказала, да, вот этот совковский подход, он есть, сабақ ретінде беру. Конечно, у нас говорят через игровую деятельность, давайте и так далее, но игровая деятельность, она в основном подходит, когда ты работаешь с ребенком one-to-one, либо там в маленьких группах, а у нас в основном группы большие в детских садах, и вот, ну, проектную деятельность бы я бы, да, прям... Жаңағы финдік білім беру жүйесіндегі, иә? Сол вот проектная деятельность, ол өте жақсы. Ну, здесь тоже такой момент, говорят же, критикуй, не критикуй, а предлагай. Да? И я здесь боюсь таких сильные высказывания, да, делать, потому что те люди, которые работают в министерстве, это тоже не дураки. Олар ақмақтар емес, олар қаншама елді зерттеп шыққан, қаншама жаңағы балабақшаларды басқарып, олардың жаңа результаттарын, нәтижелерін көріп жатыр. И, возможно, то, что сейчас у нас есть, это, наверное, оптимальное решение для компетенции наших педагогов. Да? Поэтому, я думаю, нам для начала нужно вот то, что существует, осыны атқаруға, и уже потом система будет эволюционировать, как мы же, знаете, это же все живой организм. Пусть они дорастут до того, что до чего, какими они должны быть. И потом посмотрят. Здесь еще такой момент, как вам сказать, нас государство сильно не ограничивает. Очень много в стране разных пилотных проектов уже внедряется по разным методикам. Даже то, что я говорю, проектная деятельность, олардың барлығын пилоттық проект ретінде қолданып жатыр. Но это вот еще надо же масштабировать. Не знаю, олардың жұмыстары қиын жағынан ше, мен былай қазір ойласам, бүкіл еще качество, еще педагогтар оны алып кете алмайды. Білімдері жоқ. Мысалы,
в этом плане. Қайтадан оқыту керек болады. Қайтадан оқыту керек, да. Жақсы. Енді балабақшаларға келген кезде өзімнің бетпе-бет келген мәселелерімнің бірі ол орын үшін талас. Яғни інім балабақшаға бару керек болған кезде бірнеше ноутбук пен телефондарды қойып таңғы 7-ден бастап орын шыққан кезде тіркеліп отыратынбыз. Ол әлі күнге дейін бар мәселе. Ол бар. Себебі бір бағдарлама орын өте аз шығады, сол орынға тіркеліп үлгеру керек. Енді тағы да бір пилоттық жүйе қабылданған екен, ол жаңа бағдарлама, яғни қателеспесем егов арқылы тіркелу. Бұл жерде жүйе өзгере ме, әлде тек сол бағдарламаны егов арқылы ғана тіркеу өзгерді ме? Сол бағдарламаны егов арқылы. Егов қана емес, Каспида да болады ол. Бұл сұрақ, мен осы проектте мен қатысқанмын как эксперт ретінде. Для чего вообще все это придумали, да? Это наше Министерство цифрового развития, МЦРИАП, они этим занялись, и мы как раз-таки в этой группе рабочей наши детские сады тоже состояли. По факту с этой стороны ничего не изменится, это те же платформы, просто они сейчас дали возможность подключаться к другим платформам, таким как Каспи, таким как Халыкбанк, Егов, да, и так далее. То есть интеграцию другим приложениям это дали. Допустим, мы сейчас тоже создали свое приложение, свою платформу, которая автоматизировала все бизнес-процессы в детских садах. И вот эта электронная очередь, она тоже будет у нас размещаться. То есть любая IT-компания, которая соответствует стандартам, которые там прошли проверку ГТС в КНБ, там, да, свои требования тоже есть. Если они соответствуют, они могут использовать это. Для чего это делается? Для того, чтобы, допустим, то, что вы говорите, вы, наверное, если вы были в Астане с братишкой, то вы через Индиго портал, скорее всего, да, подавались. У Индиго нету конкурентов, да, и они не развиваются, система очень часто глючит. Ну, считайте, там в Астане 1 миллион человек, из них там, скажем, там 500 тысяч с детьми, семьи, да, и тут регистрируются в моменте. Конечно, там ни одна система не выдержит. Для того, чтобы вот эту разгрузить, позволили другим этим также, но вот эта система электронной очереди, она не изменится. Сол жүйе, просто каналы входов, их будет больше, соответственно, нагрузки на платформы будет меньше. Вот, но здесь еще касательно очереди, да, почему идет такая борьба? Потому что не хватает садиков. Вот. Эта проблема все еще решается. Почему у нас лицензирование убрали? До этого же детские сады лицензировались. Убрали почему? Потому что чтобы облегчить вход предпринимателям в эту нишу, в этот бизнес. То есть нас и субсидируют, лицензии не было, там проверок не было. Да? То есть государство создало все условия для предпринимателей. Пожалуйста, сен кел, ақшанды сал, бізге балабақшаны аш, біз саған сол ақшанды қайтарамыз, жаңағы субсидия арқылы, да, и так далее. Вот, но белгілі бір уақытқа дейін ғана бірақ ол, иә? Нет, субсидии будут продолжаться, скорее всего, они не будут останавливаться, но я имею в виду, что в любом случае сейчас садиков до сих пор не хватает. До сих пор. И вот по словам нашего министра просвещения, они планируют увеличить на 30% количество детских садов через частный сектор. То есть госсадики открывать они не планируют, вот только аварийные детские сады, их нужно реабилитировать, но оно до сих пор продолжает стимулировать предпринимателей открывать детские сады и так далее. Жақсы. Енді сол білім беру саласындағы жалпы балабақшаның негізгі контентіне келейікші, сабақтары, я болмаса білім берген кезде айырмашылықтарды байқайсыздар ма? Мысалы, орта білім берген кезде біз ұрпақтарды бірнешеге бөліп тастаған, яғни ол альфа ұрпақ, Z ұрпақ деген сияқты. Және олардың айырмашылығын байқаймыз. Мысалы, 6-шы сыныпқа сабақ берген кезде қазіргі кезбен осыдан 2 жыл бұрынғы сабақ берген балалардың арасында айырмашылық өте көп. Альфа ұрпақтың бір ерекшелігі олар эмоцияны көрсетуді, я болмаса өздері сөйлеуді ондайды ұната бермейді, бірақ олардың ойлауы еркін және ерекше. Дәл сол сияқты балабақшаның балаларынан сондай бір ерекшеліктерді көресіздер ме? Здесь, знаете, я в этом бизнесе 4 года, то есть я не преподавала там 10 лет назад, 20 лет назад, я
с тем поколением не могу сравнить. Но вот сейчас поколение, которое детей приходит, оно стабильное. И те навыки, знания, которые мы даем, это базовые навыки. То есть наша задача это дать ему там социальные навыки, чтобы он социализировался с другими детьми, там, не кусался, да, и так далее. Там, чтобы у него развитие речи, звуки ему поставить, да, такие health эти дать ему, чтобы он мог одеваться сам, да, ну, такие базовые примитивные вещи. То есть здесь, вне зависимости от того, какое это поколение, все поколения умеют и должны уметь говорить, да, и вот какие-то самим собой, со своим телом работать, с коллегами работать, со взрослыми работать, да, и быть готовым к школе. Но здесь другой момент, знаете, то, что раньше, вот, допустим, вот чтение, да, основы грамоты и письмо, да, буквы. Раньше пятилеткам тяжело было вот это объяснять. Сейчас 4+, уже их можно уже учить читать. Вот наши детки, они сейчас быстрее контент поглощают. Почему? Потому что контент сейчас стал легкий. Там элементарно буквы, открой любой YouTube канал, әліппені әртүрлі немен саған не істеп береді, өлең қазақшада, орысшада, ағылшын тілінде, қытай тілінде. И балалар, из-за того, что контент стал интересный сейчас, они быстрее его поглощают. И, соответственно, допустим, раньше первоклассников только учили, то есть в школу ты не должен в первом классе знать буквы. Тебя буквам обучают в первом классе. Письмо тебя. Ну, раньше даже, да, либо вот в нулевом. И читать тебя учили только в первом классе. Сейчас уже родители просят от нас, от детских садов, чтобы ребенок вышел с садика готов, чтобы он уже умел читать, чтобы он уже умел складывать, вычитать, да, элементарные математические навыки, чтобы у него были, чтобы он уже писал, о себе рассказывал, о том, где он живет, там, какая у него семья, какой город и так далее. Вот это. То есть стандарты, они снизили, ну, возрастная категория снизилась. И мы сейчас, вот, жаңағы мектеп даярлық топты, олар енді бізде мықты балдар шығып жатыр. Вот, это, наверное, вот, требования от родителей больше, и то, что дети сейчас это могут освоить. Но тоже это не из-за каких-то там, что у них мозг какой-то другой сейчас, да, и так далее. Просто из-за того, что контент стал интересный, другой. Раньше не было же, ни ютубов, ничего не было. Вот, в книжках изучать это было тяжело. А сейчас контент легкий, и дети могут... Я же говорю, я объясняла детям строение легких, строение мозга. Просто я любила свой предмет, и я его могла вот так вот вкусно детям рассказать, чтобы они это поняли. Там я, допустим, гены могу объяснить, почему вы женщина, а он мужчина. Вот мои дети, которым я преподаю, 4-летние, они знают, что это X-хромосома, что это Y-хромосома, просто потому что я им это классно донесла. А у них мозг такой, он... Тез қабылдайды. Тез қабылдайды. Главное, как ты это преподнесешь. Вот. Тамаша. Енді сол балаларды ең негізгі тағы да бір айтылатын мәселелердің бірі, ол біздегі контенттің жетіспеуі. Өзіңіз де айтып отырсыз, қазақ тілді контенттің жетіспеуі. Үйдегі бауырларымды қарасам, олар көбіне қызықты бағдарламаларды, түрлі блогтарды көреді, бірақ орыс тілді. Және бір-бірімен сөйлескен кезде, біздің үйде қаншалықты қазақ тілі болса да, бір-бірімен ойнағанда, я болмаса бірдеңені сұраған кезде орыс тілді болады. Ауылға барады, ауылда ойнайды, ауылдың балаларымен, бірақ орыс тілді бәрібір. Неге деп қараған кезде қазақ тілді контент өте аз. Бізде бір ғана балапан арнасы, бірақ дегенмен де балапан арнасын 5 жасқа, 6 жасқа, 7 жасқа келген кезде көре алмайсың деген бір себептерді айтамыз. Яғни қазақ тілді контентті толтыру, ол үлкен мәселе. Өте үлкен мәселе. Это вообще, это моя личная боль. Почему? Потому что у нас вот есть казахские полностью, вот у меня есть детские сады русские, русскоязычные садики, казахскоязычные садики, смешанные садики, да. Но даже в казахскоязычном садике там дети между собой разговаривают на русском. И это ненормально. Да? Но почему это происходит? Потому что контент, как вы сказали, он на русском, потому что в целом люди на улице, да, на русском. И сейчас, что меня радует, все родители просят, как раз таки отдают в казахские детские сады, а мы же открываем садик по спросу. Если в этом районе просят на казахском, мы делаем этот садик на казахском. Если просят на русском, мы делаем на русском. Как бы нам без разницы, да? И сейчас очень много у меня казахскоязычных имен садиков. И я когда у них спрашиваю, почему вы же сама русскоговорящая, я, допустим, тоже русскоговорящая,
русскоговорящая, они мне говорят, ну, русскому ребенок научится и на улице. А я хочу, чтобы он свой ана тілін, казахский язык, чтобы он базу сейчас вот понял, и это прям супер радует. По поводу контента, это боль невозможная. Вот это, ну что включает? Включает YouTube. Балапанды қазір кім қосады? Ешкім қоспайды балаларға балапан. Балапан даже неде жоқ қой. Сейчас телевизор в основном никто не смотрит. Вот YouTube это та социальная, это вторая самая популярная социальная сеть после Фейсбука, да? То есть YouTube сейчас замещает телевизор. И контент на YouTube, он русскоязычный. Более того, там вот это смотрят, там Машу смотрят, Синий трактор смотрят, Бубу смотрят, ну, наши дети, да, дошкольники. Я вам могу сказать, эти мультфильмы даже делают не ребята в России, это делают в Китае. То есть они даже это делегировали, ну, потому что анимационка стоит очень дорого. Но мы, как компания, мы эту проблему решаем. У нас есть приложение бесплатное Ордаген, там у нас более 100 казахскоязычных аудиосказок, простых сказок, на казахском языке контент, потрясающая озвучка, просто шикарно. Я сама учусь казахскому, слушая эти сказки. Плюс мы еще написали мультфильм, анимационный казахский мультфильм, он аты Айбар. Вот это про детей дошкольников, там вот про главный персонаж Айбар, Каскар, такой добрый маленький мальчик. Вот, ну, мы стараемся как компания решать эти вопросы. Но что я считаю? Я считаю, что у нас сейчас хорошо, социальные медиа хорошо развивается, да, в стране. Вот ваш подкаст, да, допустим. И надо, чтобы больше казахскоязычных ребят начинали снимать казахский контент для детей, да, там не обязательно, да, окей, анимационка это очень дорого, да, там 1 минута нашего мультфильма стоит 2 миллиона тенге, например. Пусть они там делают, я не знаю, вот эти блогеры же есть, вот это Настя, лайк Настя деген, біздің балалар қарайтын, да, там А4, олар анимация емес қой, олар өздерлері бір киініп, бірдеме жүреді ғой жасап. Немесе үй жағдайында түсіре береді ата-аналары. Сондайды біздің жаңағы біздің балаларымыз түсірсе қазақ тілінде, жаңағы біздің аудиториямызды, балаларымызды қызықтыратын контент болса, мен оған вообще, я только за, я готова даже спонсировать какие-то такие вещи, как компания. Вот, я считаю, что здесь социальный... Ну, я думаю, это быстро, скоро разовьется в течение 2-3 лет. Просто, знаете, здесь такой момент. Ребята, которые заходят, работают там на YouTube, да, тоже на контент, у нас всего-то население, казахскоязычное, 20 миллионов. И YouTube, он не монетизирует, это, ну, слабо монетизирует. А русскоязычное население по всему миру, и этого много. Англоязычного вообще, да, то есть ты элементарно, когда ты выкладываешь контент на англоязычную аудиторию или на казахскоязычную, тут, конечно, ребята будут выбирать англоязычную, потому что там они смогут больше зарабатывать, да, вот. Но я все-таки надеюсь, что у нас найдутся соотечественники, которые будут выкладывать контент на казахском, очень классно, именно для детей. Но сейчас для взрослых делают. Вот подкастта, мысалы, сіз үлкендерге жасап жатырсыз. Қазақ тілінде, иә, ол керемет. И сіз өз нишаңызды таптыңыз, мысалы. Я думаю, что тоже найдутся ребята, которые в нашу нишу зайдут и будут делать контент. Жақсы. Осы сөзіңізге дәлел болсын, Қырғызстандағы үлкен просмотр жинағы. Қарапайым ғана қимыл, қарапайым ғана дыбыс, ағылшын тілінде қателеспесем, бірақ өте көп қаралым жинады. Дәл сол сияқты қазақ тілінде де түсіретін болса, жинайды деген ойдамыз. Енді сол кішкентай балалардың өте ерте жастан телефон ұстауынан туындайтын тағы да бір мәселе бар. Қазіргі психологтардың айтатыны ол цифровой аутист балалар деп айтып жатады. Яғни телефонға кіріп кеткен, мынау реалды өмір, яғни болып жатқан өмір маңызды емес, сол телефон деген сияқты. Ондай дүниені, мәселені балабақшадағы балалардан байқамайсыздар ма? Ну, бізде балабақшада ондай заттар жоқ. Мы не даем ни телефонов, не показываем ни мультфильмов, ничего. Но среди детей это есть, это проблема. Даже у меня сыновья, да, они... Это гаджетозависимость называется. Сейчас родители пытаются с этим бороться. Но я считаю, что с этим бороться нет вариантов. Потому что
дело в том, что эти технологии придумали мы, да, наше поколение, наши родители. То есть, допустим, Sony, там, Apple и так далее. Это сколько им они там, 71-го, 70-го года рождения, да, 60-го. То есть они придумали эти гаджеты. Этими гаджетами сейчас пользуются там их внуки, их дети и так далее. И это будет развиваться. Ну, как бы уже эта технологическая революция, она уже произошла. То есть не будет такого, что там мы не будем пользоваться телефонами, да, и так далее. Сейчас вот эти VR-очки начали появляться. Мы в любом случае перейдем в эту реальность. В любом случае. С этим бороться тоже не вариант. Здесь только их надо сейчас учить, чтобы это уходило не просто времяпровождение, да, чтобы они там что-то делали, чтобы они умели всем этим пользоваться и так далее. Но қазіргі балалар, олар бір жастағы бала уже умеет там переключать паузу қосады, рекламаны проматывает ютубта. Немесе өзі таңдап алады. Еще таңдап алады, то это уже интуитивно мозг будет адаптироваться. С этим бороться бесполезно. Они все равно будут. Это уже как раз только поколение технологичное. Конечно, мы переживаем, мы боимся, что жена көздерін құртады, там еще что-то. Ну, у нас Аллах создал наше тело таким, что мы адаптируемся. Я думаю, наши там, вот элементарно, несколько там лет назад, лет 5-7 назад, эти телефоны только появились, айфоны, даже вот эти кнопочные, да, телефоны. Сейчас все живут, даже сами взрослые. Поэтому это не проблема, это уже реальность, которая уже наступила, нас никто не спрашивал, наши дети будут пользоваться гаджетами. Вопрос в том, как они будут этим пользоваться, и все. Және оны қалай біз бақылап отырамыз. Қалай бақылап отырамыз, да. Тамаша. Енді көз алдыңызға балабақшаны елестеттіңіз, сол балабақшаны аштыңыз, бірақ армандағы балабақша бар ма әлі де? Осындай балабақша болғанын қалаймын. Әрине. Мои детские сады сейчас не соответствуют той картинке, которую я вижу. Мысалы, мен тамыз айында Малайзияға көшіп бара жатырмын, сол жерден балабақша, инклюзивтік балабақшаны ашып жатырмын, және инклюзивтік мектепті ашып жатырмын. Уже барлығы не істеп тұр. Надеюсь, что этот садик будет соответствовать, да, моим стандартам, в моей голове. Но здесь такой момент. Я постоянно развиваюсь, я постоянно вижу, что там я путешествую, там и в Финляндию, и в Китай, да, я все разные детские сады изучаю, и ты развиваешься, тохтамайда. Я не собираюсь останавливаться, поэтому развитие моих детских садов, оно еще впереди, развиваются дети новые, родители, ата-аналар оларда жаңағы қазір өте заманауи, өте жаңағы тоже елді көрген, олар қалағандарын айтады, ұсыныстарын айтады. Сол талаптарға сай болуға әрекеттерімізді жасап жатырмыз. Инклюзивті балабақша Қазақстанда ашылады, иә? Қазақстанда ашылады, қазір бірақ Малайзияда. Ерекшелігі неде болады ол балабақша? У Малайзии, инклюзивные детские сады, они работают special needs kids, то есть для детей с особенностями развития. Вот. Почему я начинаю в Малайзии? Потому что там очень хорошие партнеры, которым они и так собираются там открывать, просто им нужен наш опыт в масштабировании, опыт моей компании, мой личный опыт, и наша платформа им нужна. Вот. Поэтому начинаем там. Тамаша. Қазақстанды, яғни Қазақстандағы жасалған. Да, это называется экспорт казахских ценностей. Мы это называем экспорт казахских продуктов, либо это экспорт казахских ценностей. Им нравится наша педагогика, то, что мы здесь делаем. Вот. Қазақстанда ондай бар ма қазіргі уақытта инклюзивті балабақша? Біздің желімізде жоқ, бірақ Қазақстанда жалпы инклюзивтік балабақшалар бар. Олар бар, олар әртүрлі басқа елдердің методикаларын қолданады. Білім беру саласына барлық мектептерге алып келген болатын, инклюзивті білім беру ол барлық мектептерге жүктелді. Дәл сол сияқты болашақта бәлкім кез келген балабақша инклюзивті білім беруді бастайтын шығар, себебі ол бала мектепке барған кезде бәрібір сол балалармен бірге бір сыныпта отырады. Количество таких детей увеличилось, но из года в год все больше и больше special needs детей, да, которые нуждаются в социализации, мы не можем от них отказываться, то есть мы должны учить нормотипичных детей правильно воспринимать, да, детей с диагнозами и помогать детям с диагнозами, это такие же члены общества, но это социальная проблема государства, как бы, и люди должны нормально к этому относиться. Жалпы, все наше общество должно быть инклюзивным. То есть мы должны уметь работать с такими людьми, их принимать, потому что их количество растет, они такие же люди, они имеют такие же права. Вот.
Я считаю, что да, все детские сады должны быть инклюзивными. Но здесь второй момент, опять-таки, с ними работать специалистов нету. Надо обучить сперва всех специалистов, и только потом, чтобы не навредить, да, этим детям, и только потом делать садики инклюзивными. Иә, себебі орта білім берудің өзіне қосқанда көп болған жоқ. Мен университетте оқығанда 2017-18 жылдары енді енгізген болатын пилоттық жүйе ретінде, ал ол әлем бойынша практикада 1992 жылдан бері қолданылып келе жатыр. Қорытынды сұрақтардың бірі болсын. Қазіргі кездегі біз мектепте өзім сабақ бергендіктен ең жиі айтатын дүниелерімнің бірі балаларға арналған қазақ тілінде қызықтыратын оқулықтар жоқ. Бірақ енді оның орнын толтыру үшін шетелдік кітаптарды, мысалы Харри Поттерді аударды, қандай керемет аударма. Сол сияқты балабақшаларға сіздерге кітаптардың контентін толтыра ала ма? Яғни ертегілер болсын, балаларды оқытатын, я болмаса методикалар болсын, жеткілікті. Вот мы как раз-таки, наша компания Ортоген, мы не только детские сады, да, мы переводим, мы перевели на казахский язык Маугли, мы перевели на казахский язык энциклопедию Уай, Ние, также и перевели Аладдин. И у нас есть это право. Вместе мы работаем с международными publishments, это DK и Галимарт, это Англия и Франция. Вместе с нами подавался Меломан, но право это дали только нам. Вот, мы в этом плане работаем, переводим на казахский язык. Помимо этого мы и свои сказки пишем на казахском языке. Но здесь, знаете, такой момент. Допустим, вот эти Галимар, да, мировые издательства, они существуют больше, чем Казахстан, да, скажем так, им там по 100 лет. Для того, чтобы одну книжку издать, они делают целый ресерч, целые исследования, какой должен быть этот персонаж, да, какая у него там, какой должен быть стиль языка, там веселый, там, да, или там официальный, какая должна быть графика. Они это все изучают, и только с одной целью, чтобы у ребенка фокус внимания, да, за этой книгой увеличивался. А в Казахстане нету такого опыта. Мы такие исследования не делаем. Ну, вы разве знаете какой-нибудь институт, который изучает там, как писать книги? Да? Это у нас слабо развито. Поэтому у нас есть свой паблишмент, Ортоген паблишмент. Мы производим свои книги, но также мы почему взяли аудармаларды? Для того, чтобы опыта набраться. Допустим, это же целая сала. Из-за того, что мы в этом новички, вот мы взяли это право, сейчас эти книги распространяем. В своих собственных детских садах они бесплатно. Родители могут их купить тоже. Басқа балабақшаларға? Обязательно, хоть где. Наши книги продаются и в Меломане, где угодно. На Каспе могут родители покупать и детские сады. Это вообще, как бы, да, здесь мы не привязываем к своим детским садам. Наша задача просто увеличивать казахскоязычный контент. Вот. Те же аудиосказки. Мы сейчас написали более 100 сказок на казахском языке, именно современных. Не только там старенькие, да, Алдар Куси, это, конечно, это классика, вот, но современные тоже мы создаем, пишем, и я считаю, что мы еще, знаете, как делаем? Біздің ұстаздарымыз, тәрбиешілеріміз, олар мықты енді. Өздері жазады. Они могут сами писать, да, и если у них что-то есть в голове, они могут к нам обратиться. Мы можем для них создать эту книгу, мы можем сделать из них авторов, да, как-то юридически их это все, скажем так, укрепить и это все издать. Вот, поэтому, если есть педагоги, обращайтесь к нам, мы вместе с вами напишем вам книгу. Вот, на казахском языке. Если у вас какие-то стихотворения свои, какие-то сказки, вы что-то придумали, вы это используете уже с детьми, пожалуйста, обращайтесь к нам. Тамаша. Балалар әдебиеті ең қиын, дамуы қиын, және игеруі қиын, балаларды қызықтыру салалардың бірі ғой, әдебиетші ретінде айтамын. Және сол саланы алып жатқандарыңыз, қолдап жатқандарыңыз өте тамаша. Сөз бар ғой, су тама-тама тасты да жарады деген сияқты. Яғни бұл мәселе бар, оны мойындау керекпіз. Бірақ дегенмен болашақта сол мәселені түбі бір жеңетінімізге сенімдімін. Ол сіздің айтқан сөзіңізден кейін толыққанды көзім жетті. Біздің подкасттайымның дәстүрлі өзіміздің дәстүріміз бар. Бұл келген қонаққа біз арнайы сыйлық береміз. Бізге келгеніңіз үшін, өзіңіздің тәжірибеңізді бөліскеніңіз үшін, жалпы бұл сала
салада қызмет етіп білім саласын таңдағаныңыз үшін үлкен алғыс айтамыз. Сәттілік, жасайын деп жатқан жобаларыңызға сәттілік, жаңа идеялар туындасын, сол жаңа идеяларды жазатын блокноттардың бірі болсын деген ойдамыз. Рахмет. Мен бұны офисқа қойып қоямын. Мен қолданбаймын, но мен былай неге как статуэтку поставлю, чтобы у вас была гостем. Үлкен рахмет. Я тоже вас благодарю, что вы меня позвали. Я всегда рада делиться своим мнением. Вот. Но я в этом плане скромная. Я не люблю это особо делать, потому что я ценю труд своих коллег, и я не люблю критиковать никакие садики, потому что я знаю, какой это труд, даже не наше министерство. Моя задача просто вот работать, что-то делать, помогать, как-то эту сферу улучшать. Вот. И я думаю, ваш труд тоже колоссальный. Про это нужно рассказывать. Вот вы из тех, кто делает контент. Вот. Я вас благодарю. Я вам желаю тоже удачи. То, что я говорю на русском, я прошу прощения. Тамаша. Келесі сұхбатымыз енді қазақ тілінде. Таза қазақ тілінде. Мен қазақ тіліне үйреніп жатырмын. Тамаша. Жақсы.